Бұл эстафета жыл сайын ұйымдастырылады. Биыл 16-шы мәрте өткізілген жарысқа қатысушылар жоғары дайындықпен келген. Эстафета оқушылардың дене белсенділігін дамытуға, денсаулығын нығайтуға және зияткерлік қабілеттерін арттыруға бағытталған. Спорттың әр түрлі кіріктірілген. Бұл жерде бірінші сыныптың оқушыларынан бір ұл бір қыз, екінші сыныптан бір ұл бір қыз, 10-шы сыныпқа дейін бір ұл бір қыз қатысады. Бұның ішінде интеллектуалдық эстафета балалардың деңгейіне байланысты әр түрлі пәндерден сұрақ болады. Балалар жауап береді, содан кейін спорттық тапсырмаларды орындайды. Бұл эстафетаның мақсаты салауатты өмір салтын қалыптастыру, балалардың денсаулығын нығайту, жолдастыққа, достыққа тәрбиелеу осы бағытта өткізіліп келе жатыр. Ұйымдастырушылар шара барысында қатысушыларды салауатты өмір салтын ұстануға шақырып қана қоймай, командамен жұмыс істеуге, бір-бірін қолдап жүруге үйретті. Маңғыстау облысы Мұнайлы ауданында номер 5-ші жалпы білім беретін мектептен 1-ші сыныптан 10-ші сыныпқа дейін интеллектуалдық республикалық эстафетаға 1-ші сыныптан 10-ші сыныпқа дейін 3-ші рет келіп тұрмыз. Біз 3 жыл бойы жүлделі орындар алдық. Осы эстафетаны ұйымдастырған адамға көп алғыс айтамыз. Жарыс қорытындысы бойынша 1-ші орынды Исатай ауданынан келген қатысушылар иеленсе, 2-ші орын Мақат ауданының командасына бұйырды. Ал 3-ші орынды Маңғыстау облысы мен Алматы қаласының құрамасы бөлісті. Барлық жеңімпаздар алғыс хаттармен марапатталды. Нұргүл Сағындыққызы, Альбина Азамат, Артур Ботпанов, Атырау телеарнасы.